Жақында жүргізілген топ 500 суперкомпьютерлер рейтингінде ақш бірінші орынды иемденді. Oak Ridge қаласының ұлттық зертханасында орналасқан AMD Epic чиптері бар American Frontier ақылды есептеуіш машинасы әлемдегі ең қуатты компьютер деп танылды. Сарапшылар Frontier қуаттылығына алғашқы масштабты машина деп баға берді. Суперкомпьютер ақштың әскери әуе күштері мен энергетика министрлігінің мүдделеріне сай жұмыс істейді деп күтілуде. Айта кетейік, соңғы 2 жылдың чемпионы жапондық Fujitsu компаниясының Eirin Fugaku топ 500 рейтингісінде бұл жолы екінші орынға ойысты. Соңғы статистикада оның қуаттылығы 442 петафлопты құрады ал. Бұл ақштың құрылғысынан 2 есеге. Үздік үштікті финдік Lumi суперкомпьютер аяқтады. Алғашқы бестік американдық Sami және IBM компаниясының Sierra компьютері кірді. Топ 500 рейтингісі жылына 2 рет жазда және күзде жаңарып отырады. Тізімде бірінші болып 1993 жылы Thinking Machines құрастырған CM құрылғысы кірген. DeLorean Motor компаниясы тамыз айының ортасында қалың жұртшылыққа көрсетілетін Alfa 5 электромобилінің алғашқы суреттерін жариялады. Жаңалықтың дизайны Италияда Ital Design компаниясымен бірлесіп әзірленген. Компания 1982 жылы банкротқа ұшырап, ұзақ уақыт бойы шығарылған автомобильдерге техникалық қызмет көрсету және қалпына келтірумен айналысқан. Alfa 5 электрокөлігінің басты ерекшелігі DeLorean көлігінің түпнұсқасы 2 орындық болса, Alfa 5 4 орындық болып табылады. Техникалық сипаттамаларына келетін болсақ, Alfa 5 сағатына 100 км жылдамдықты 3 секундта еңсереді. Максималды жылдамдығы сағатына 250 км құрайды. Энергия көзі 480 км-ден астам круиздік қашықтықты қамтамасыз ететін қуаты 100 кВт-тық батареялардан алынады. Alfa 5 көлігінің бағасы белгісіз, алайда сарапшылар бір дананың құнын 100 000 долларға бағалап отыр. Sony инвесторлар алдында жоспарларымен бөлісті. Жапондық компания 2025 жылға қарай PlayStation 4 ойын консолін шығаруды толық тоқтататынын мәлімдеді. Бұл хабарлама Sony-дің алдыңғы жылдары PlayStation 5-ке және бейне ойындар нарығына көбірек назар аударуымен түсіндіріледі. Сондай-ақ PlayStation 5-ті жеткізу мәселелері шешілуде. Келесі жылы жаңа консоль сатылымдар бойынша алдыңғы буын жүйесін басып озуы керек. PlayStation 5 2020 жылдың соңында ұсынылды және содан бері ол көбінесе сатылымда консольдердің болмауына байланысты тұрақты сұранысқа ие болды. Sony бүкіл әлем бойынша жеткізілімдерді ұйымдастыруға тырысуда. Жақында инвесторларға презентация кезінде Sony алдыңғы буын консольдерімен салыстырғанда PlayStation 5-тің артықшылықтарын көрсетті және ойын сегментінің кейбір жоспарлары туралы айтты. Sony өзі PlayStation 4 үшін жаңа ойын шығарылымдарын ұсынбайды. Бұрын хабарлағандай, компания дербес компьютерлер және смартфондарға арналған ойындарды шығаруға көңіл бөлуді көздеп отыр. Сонымен бірге биылғы жылы PlayStation 5 сатылымы бойынша өзінің алдыңғы нұсқасын қуып жетуі керек деп күтілуде.